Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Қазақстан Республикасының Әбілхан Қастеев атындағы Өнер музейі кезекті онлайн дәрісін жалғастыруда. Бүгін сіздердің назарларыңызға Әбдірашид Сыдыхановтың шығармашылығына арналған «Бабалар жаңғырығы» атты онлайн дәрісі ұсынылады. Қазақстан бейнелі өнері тарихында Әбдірашид Сыдыхановтың алғашқы шығармашылық жолы ұлттық өнерді дамытуға негіз салған Салихитдин Айтбаев, Шаймардан Сариев, Тоқболат Тоғызбаев, Оралбек Нұржмаев, Махым Қисамединов сынды 60-шы жылғылар суретшілерінің буынына жатады. Ол 1965 жылы Гоголь атындағы Алматы көркем сурет училищесін бітірісімен Қазақфильм киностудиясында қоюшы суретші Сахи Романовтың көмекшісі болудан бастайды. Ән қанатында фильмнің эскиздерімен 1966 жылы ұйымдастырылған бірінші республикалық театр және кино суретшілерінің туындылары көрінесіне қатысты. Суретші Шәкен Айманов, Амина Өмірзақова, Наталья Рымбасарова сынды кино саласындағы көптеген өнер майталмандарымен танысып, бірге жұмыс істеді. Суретші атақты киноларға негізделген туындыларды дүниеге әкелді. Солардың ішінде «Қараш-қараш» фильмі, «Қаралы ару» фильмі Мәскеуде өткен дипломдық фильмдер фестивалінде гран-приді жеңіп алды. «Құлагер», «Сүйікті жар», «Абай жолы» фильмдеріне арналған эскиздік жұмыстары. Әбдірашид Сыдыханов тек материал жинап қана қоймай, адамдардың бет жүзіне керекті ұсақ түйектерге де үңілетін. Кейіпкердің мінез құлқына, дала кеңістігінің сипатына тән реңктерді байқап, ерекшеліктерді іздейтін. Әбдірашид Сыдыханов кинода белсенді қызмет атқара отырып, кескіндемеде өзінің жеке шығармашылығын шыңдап, бірін-бірі екі жақтан толықтырып, суретшінің бейнелеу өнеріндегі ізденістерін рухани байлығын арттырып отырды. Суретші әр уақытта бейненің формасын, түсін, ауқымын, үйлесімдігін жасаудың ерекше жолдарын іздейді. Училищеде дипломдық жұмысқа жоспарланған көрнекті жұмыстарының бірі темекі жинау туындысында ұзын жіпке тізбектелген жапырақтар, түрлі түсті ағаштар, тізбегімен темекі алқабын өрнектерін енгізген. Әйел бейнелерін жас және жарқын киімдерде суреттей отырып, түрлі түсті кілем нақышына келтірген. Бір айта кететін жайт, 1960 жылғы буын өкілдері суретшілерінің шығармашылығына тән ерекшеліктер, монументалдылық, түстердің декоративтілігі, халық өнерінің көркемдік дәстүрлерімен, қазақтың ою-өрнек құрылымымен эстетикалық жақындықты көрді. 1970 жылдары Әбдірашид Сыдыханов өзіне, өзінің замандастарына, туыстарына арнап көптеген портреттер жазды. Соның ішінде өзінің әр жылда жазған автопортретіне тоқталатын болсақ, бірінде қажырлық байқалса, бірінде түс салқындығымен ойлы көз қарас. Сонымен қатар адам бейнесін сипаттаудағы түс еркіндігін байқаймыз. Суретші өзіне әр бағыттан қарап бейнелеген. 80 жылдарда Әбдірашид Сыдыхановтың шығармашылығының шырқау биігіне жеткен шақ еді. Суретші бұл кезде өзінің кескіндемелік тілінің мәнерін өзгертеді. 1985 жылы жазылған «Ақбұлақ» туындысында бұлақ қасында отырған әйел бейнелері жазылған. Сәбиін жоғары көтерген ана махаббатының шексіз сезімі, ауқымды бейнеленген түйе жануарының жоғары оң бөліктегі дөңгеленген ай бейнесі ғаламның символын білдіреді. Композициядағы жасыл сұр реңктері табиғат түсінің палитрасымен үйлесіп, ұстамды түстер гаммасын құрған. Қазақтың тұрмыс-тіршілігінде түйе маңызды рөл атқарған. Әбдірашид Сыдыхановтың туындыларындағы түйе бейнесі өзіндік символдық мәнге ие. Кенеп бетіндегі ауқымды бейнеленген түйе киеліктің, береке байлықтың белгісі болып саналады. Ақ-бұлақ, қызыл түйені сау, туындыларындағы ақ сүтті ыдыстан ыдысқа құйып жатқан әйел бейнесі екі туындыда кездеседі. Ақ сүт қазақ ұғымында аса қасиетті тағам, ақ түс жақсылықтың, молшылықтың нышаны. Бұл туындылар қазақтың дүниетанымына негізделген символикалық мағынадағы композиция.
1989 жылы Абілхан Қастеев атындағы өнер музейінде Абдрашид Сыдыхановтың Қазақстан бейнелі өнеріне ерекше екпін алып келген таңбалық кескіндеме атты көрмесі ашылды. Суретшіге бұған дейін мәлім болған Қазақтың рулық таңбалары, Қазақтың тарихи шежіресін жазған Мұхамеджан Тынышбаевтың Қазақ руларының таңбалар кестесі бар Қазақ-қырғыз халықтары тарихы кітабының шығуы Абдрашид Сыдыханов үшін таптырмас дүние шығармашылығындағы үлкен серпіліс болды. Осы кітапты зерделей отырып, өзінің шығармашылығында жаңа беттерін ашты. Суретші сонау түркі халқының дәуірінен басталған Қазақтың рулық таңбалары, ұрандары, аңыздары бейнеленген кескіндемелік таңбалар шежіресін ұсынды. Таңба Абдрашид Сыдыхановтың туындыларында жаңаша көзқарасқа негізделді. Суретші таңбалық кескіндеме туындыларында өткенге оралып, тарихи құндылықтарды кескіндеменің тілімен жеткізіп отырды. Осындай терең мазмұндағы туындыларының бірі Қорқыт Ата. Қорқыт бүкіл түркі халқына ортақ кейіпкер. Қобыз музыкалық аспабы, қазақ халқының тарихи этникалық мәдениетінің көне көзі, рухани қазына мүлкі, эпостық музыкалық өнерін күні бүгінге дейін сақтап жеткізуші ұлттық мұра. Туынды бір елдің мұң-мұқтажын, тарихи мәдени мәліметтерді кейінгі ұрпаққа жеткізуші хабаршы сынды. Қазақ халқының тұрмыс тіршілігінде төрт түлік малдың орны ерекше болған. Соның бірі шопан таңба туындысында Қазақтың ата кәсібі қой түлігімен шопанның бірі шопан бейнесін үлкен ақ пішін бейнесінде бейнелеген. Бас тұсы ақ, көк түстегі шеңбер бейнесі аспан әлемімен теңескен. Таңба боран туындысы қарлы боран кезіндегі оқиға әңгімеге негізделген. Туындыда бораннан тығылған бір отар қой бейнелері композицияның төменгі бөлігіндегі үңгір бейнесіндегі қара доғал сызықтың ішінде орналасқан. Суретші жан-жағын ақ сұр бояулардың үлкен серпінді жағысы арқылы боранның белгісін бір үлкен үрейді көрсеткендей. Жоғарғы бөліктегі шеңбер ішіндегі дақ қолайсыз ауа райының аяқталғанымен үйге сәтті оралуды бейнелейді. Абдрашид Сыдыхановтың таңбалық кескіндеме жұмыстарында жиі кездесетін шеңбер бейнесінің де өзіндік символдық ерекшелігі бар. Суретші көбінде шеңбер бейнесін композицияның жоғарғы ортаңғы бөлігіне енгізеді. Осы таңбалық кескіндеме туындыларындағы шеңбер бүкіл ғаламды меңзейтін маңызды элемент ретінде қарастырылады. Сонымен қатар кескіндеменің барлық қырсырын еркін игерген суретші енді туындыларына дайын пішіндерді енгізді. Күнделікті өмірде қолданылатын заттар жиынтығынан құралған аралас техникада дән дақылдар, тағы да басқа элементтерді жабыстыру арқылы суретші туындыға фактуралық өң берді. Кескіндемелік шешімдердің батылдығы оның Қазақстан бейнелі өнеріне алып келген таңба идеясы кейінгі буын өкілі суретшілерінің шығармашылығына ой салатындай үндеу болды. Суретші түстерге батыл эксперименттер жасап, туындыларына ерекше мазмұн енгізген суретшілердің бірі еді. Ол өзінің өнертанушы Райхан Ерғалиевамен сұхбаттасқан кезінде, «Түс арқылы түстің көмегімен мен ата бабаларыма, олардың өмірді сезінуіне, өнердегі ойлау қағидасына оралғым келеді» деген еді. Абдрашид Сыдыханов үшін кескіндемедегі әр туынды өткенге бір оралатын бір тарих, бір таңба болды. 90 жылдары Абдрашид Сыдыхановтың шығармашылығында қайта өрлеу кезеңі басталады. Ол дүниежүзілік философияның ең үздік кезеңін зерттеп, шығыстың философиясына тереңнен тоқталады. Абдрашид Сыдыхановты шығыстың ілімдері көп қызықтырды. Шығыстың «наңыз кемел адам, бос қайық сияқты» деген қанатты сөздерін арқау ете отырып, 1998 жылы «Бос қайық» туындысы жарық көрді. 2001 жылы автордың қайталау жазылған бұл туындысы Абілхан Қастеев атындағы өнер музейінің коллекциясында сақтаулы. Суретшінің ақ түстің ерекшеліктерін, табудағы еңбектерін осы бос қайық туындысынан байқауға болады. Ақ түс бұл күрделі символдық белгі.
ақ түсінің астарында адалдық, даналық, алғашқының бастауысында мағына жатыр. Қазіргі кезде Абдрашид Сыдыхановтың Қазақстан Республикасының Әбілхан Қастеев атындағы өнер музейінің коллекциясында 60-ға жуық ең үздік туындылары сақтаулы. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген өнер қайраткері Шохан Уәлиханов атындағы мемлекеттік сыйлығының лауреаты, Тарлан сыйлығының лауреаты, құрмет орденінің кавалері Абдрашид Сыдыханов бүгінде үлкен ұмытылмас туындыларын қалдырды. Көнеден келген асылды қайта жаңғыртқан Абдрашид Сыдыхановты дара қайталанбас тұлға ретінде құрмет тұтамыз. Сіздермен болған Қазақстан бейнелеу өнерінің ғылыми қызметкері Әбілдаева Лаура.